Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге мен Сары Мұстақ. Бүгінгі жаңа видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода Сары Мысыққа не болатынын жайлы білеміз. Бұл видеода Сары Мысық жалғыз өзі зомби басқан қалада қалып кетеді, және оған не болады? Және ол қалай бұл қаладан аман-есен шығатын болады, және ол қалай аман болатын жайлы видео. Видеомызды бастап жатып лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Ендеше видеоға кеттік. Құрметті кітап, менің атым Сары Мысық. Мен осы қалада жалғыз өзім қалып кеттім. Ал қалған барлық адамзат зомбилерге айналып кетті. Бұның бәрі біртүрлі вирустың кесірі. Қазір барлық қалада біртүрлі вирус жүріп жатыр. Барлық адамзат зомбилерге айналып кетті. Енді тірі қалған адамзат қалмаған сияқты. Тірі қалғаны тек мен ғана, Сары Мысық қана. Не үшін екенін білмей, маған вирус мүлдем шықпайды. Сондықтан мен зомбиге айналмаймын. Бірақ зомбилер арқылы маған шығуы мүмкін. Енді маған не болады? Ол қалада жалғыз өзім ғана қалып кетті. Барлық адамзат зомбиге айналып кетті. Бұл қалада маған көмектесетін адам қалмаған сияқты. Даже ешқандай военный солдаттар да жоқ сияқты. Шамасы мен басқа қандай бір қауіпсіз базаға баруым сияқты. Жақында қандай бір қауіпсіз база бар деген ойдамын. Енді мен бұл қаладан аман-есен шығам ба, соны білмеймін. Егер кімде-кім осы қалада тірі қалса, осы кітапты оқысын, осы кітапты менің жазбамды тауып алады деген ойдамын. Енді не істейміз, достар? Қалада мен жалғыз өзім қалып кеттім. Барлық қала зомбилерге айналып кетті. Қала қирап, барлық жерде ештеңе болған жоқ. Мен соңғы бір ай бойы үйден шыққан жоқпын. Сыртта неше түрлі атыстар болды, зомбилер болды. Қалада осы қауыз болып жатыр, не болған мен әлі білмеймін. Бүгін мен осы қаладан үйден шығатын сияқтымын. Әпсе маған ешқандай көмек келмейді. Менде уже тамақ азайып жатқан сияқты. Жарайды, таңертең жолға шығамыз, бірінші ұйықтап алайық. Ұйықтап алдық, мен жолға шығайық деген ойдамын. Сыртқа шықты, көріп тұрғаныңыз, мен осындай кішкентай үйде жалғыз өзім қалып кеттім. Айналамдағы көршілердің ешқайсысы жоқ, қараңыздар. Жануарларды өліп қалған сияқты ма, жердің бәрі жыбыт-жыбыт кетіпті. Менде уже тамақ бар әлі де. Менің уже еттерім пісіпті. Алып алайық тамағымызды. Және бұл жерден кетейік, тездетіп тұр. Мен өзіме бірге қылыш алып алайын. Зере генерациясы, мынандай алып алайын. Енді кішкене пішінеймен тамақтар алып алайын өзіме бірге. Торт әр жақ қала тұрсын. Қазір өзіңізде қандай бір жағдайға алып қалуға керек болып қалар. Тортты да алсақ, бәркім ешкімге керек емес. Кітапты, жазбаны осында қалдырып кетемін. Егер тірі қалған біреу болса, осыны тауып оқиды деген ойдамын. Мен барлық заттарды алдым, мұнаны ала алмайды екенмін. Жарайды, тұра берсін. Сауытымызды киіп алайық. Менде ешқандай қару жоқ, тек жалғыз меч қана бар. Бірақ бұл зомбилерге төтеп бере ме, төтеп бермей екен, мен білмеймін. Уже мен неше түрлі өрмекшілердің дауыстарын естіп тұрмын. Қаяққа барамыз, қараңыздар, шөптер өсіп кеткен, бұл қалада не болып кеткен уже. Бірақ мен ешқандай зомбилер көріп тұрған жоқ. Мүмкін зомбилер түнде шығатын шығар. Андай пәле тағы түсініксіз. Даже түсініксіз бір блоктар тұр мына жерде. Не болып мынау? Түсініксіз болып екен, уақытты тұтайсақ. Бізге керек емес. Не уақыттырмаймын. Түсініксіз блоктар екен, бәрі вирустың блоктары ма, біртүрлі. Енді қаяққа барам? Мына жаққа барам ба, ар жаққа барам ба? Ар жақ қауіпті сияқты, мен қорқып тұрмын. Бірдеңке болатын сияқты. Бірақ сонда дегенмен бару керек, бәркім ол жерде бірдеңке тауып қалармын. Не бұнда не? Бұл жерден қараңыз, спарундар бар екен. Сонда зомбилер осы жерден шыға ма не? Жайлы мен өзіме керка жоқ, әпсе осылар сынып тастайтын еді. Мен ойымша ояқта зомбилер пайда болмай тұрғанда тездетіп кетіп қалайық. Осыдан зомбилер пайда болатыны. Тездетіп кетіп қалайық. Бұл жерде маған қорқып жатырмын, қорқынышты болып жатыр.
қараңыздар, бүкіл қала не болып кеткен. Қараңыздар, қаланың жұбыт шығып кеткен. Мынау не пәле здание бар тұр. Мынау не? Жақын маңда мен вертолеттің дауысын естіген болатынмын. Кеше сол жақта вертолет бар шығар деген ойдам. Егер вертолет не көлік па бірдеңелер тауып жатсам, ол қаладан кетіп қалғым келеді. Мына автобус істемейтін сияқты ма? Что бұның бәрі вирусқа жұғып кеткен сияқты. Что мына странный блоктар. Танкі қалып кетті. Не зомбилер танкіға шыққан ба не? Ар жақта мен заправка бар сияқты. Соған барып көрейік, ол жақтан бірдеңке тауып қоярмын. Қараңыздар, ар жақтан мен бірдеңке көріп тұрмын, бұл не екен? Қараңыздар, мына жерде военный солдаттар болған ба не? Қараңыздар, осындай көліктер көріп тұрмын мен неше түрі. Шамасы бар жүре ме жүрмей белгісіз. Аяқта не бар? Мына жақ жабық. Кетіп тұрсам, мынаған барып көрейік, бұл не екен? Қараңыз, неше түрлі военный машина бар тұрды. Шамасы бұл жерде соғыс болған сияқты зомбилерге қарсы. Бірақ мен әлі ешкім тапқан жоқпын, бірде-бір зомби. Мынаған қайтып кіреміз. Оған кіре алмаймыз ба не? Лестница жоқ па не? Жоғарыда не бар екен білініп тұр. Сындырғанбыз ба? Ой, не жоқ білмеймін. Төбесін тағы біреу бар екен. Күн батпай тұр, бұл жерден кетіп қалады сияқты. Өткен зомбилер түнде ғана шығады екен ол жерде. Шамасы сондай сияқты. Өткен ол зомбилер қорқады. Күннен қорқатын сияқты бұл аяқтағы бар. Мен төбесіне бірдеңке көріп тұрмын. Не екен? Қараңыздар, мен ол жерде миниган тауып алдым. Қараңыздар, фильм бар екен. Ол жерде ар жақта ракета ұшыратын бар екен. Байқап көріп, олар не бар екен? Ева оқтар бар екен. Бірақ бұл маған қажет емес, өткен ол жерде ештеңе жоқ. Қалада ештеңе қалмаған сияқты. Бәлкім мен ұшақтың дауысын үй жақтан естігеннен кейін, үй жақта бірдеңке бар шығар деген ойдан үй жаққа қарай барып көрейік болмаса. Мына жерден қайтсам. Осылай түсейік. Достар, мен үй жаққа бара жатқан кезде мына ғимараттан вертолеттің дауысын естіп қалдым. Уже зомбилердің дауысын естіп жатырмын. О жоқ, мына жақта зомбилер шығып жатыр олар. Осыны жасырынып қалған екен ғой. Тезірек мына ғимаратқа өнеріп кетейік. Ебать, зомбилер мына жерде толды. Вирус жұқтырған адамдар ғой. Ебатса, қараңыз, бір тікұшақты таптық. Зорға дейін таптық қа. Мен осы жерден зорға дейін осы тікұшақ таптым. Бұл ұшатын шығар деген ойдан мына жақта бірдеңке көріп тұрмын. Мына жақтағы спамдар бар екен. Бұл не спамдар? Бұлардың әрше ештеңе пайда болмайды. Демек бұлар қауіпсіз. Мен еще зомбилердің дауыстарын естіп тұрмын. Зомбидің баласын. Тезірек тікұшаққа мініп, ол қаладан ұшып кетейік. Ебат, достар, қараңыздар. Мен бұл жерден қарулар тауып алдым. Кейде керемет. Бұл жерден осы қарулар арқылы біз осы жерден аман есен шығам деген ойда. Қалғандарына әші алмай қалатайық. Өйткені ол бізде әлде керек болады деген ойдан. Мен өзіме бірге топырақ алып алған болатынмын.
Ысына шақ дұрыс ұшпай жатыр, жарып кете жаздады ма бір түрі қонайын, ары түрі жүр су қысып. Ана жерден қар орнымен ауа салу керек еді. Тәнәқты ешкім жоқ па? Ешкім жоқ сияқты. Түсірмін тезірек көрші қауға кетіп қалады сияқты. Мына жақта қауіпті, зомбилер шыға бастады жан жақтан. Мына же күн батып бара жатыр. Тездетіп кетіп қалайық. Ал достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Егер видео ұнаса, лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Егер осы видео өте көп лайк жинаса, келесі бөлім түсіретін боламыз. Келесі бөлімде сары мысыққа не болады? Ол осы қаладан аман-есен шыға ма екен? Және әлде осы көрші қалаға кете ме екен? Ол жағын сіздер келесі видеода көретін боласыздар. Егер осы видео көп лайк жинайтын болса, егерде келесі бөлімін түсіретін боламын. Ал сіздердің болған мен сары мысық. Сау болыңыздар.